Елордада жаңа мешіт бой көтереді. Алла үйін Қорғалжын тас жолы бойында салу жоспарланған, бірақ ондағы тұрғындар бұл бастамаға түбегейлі қарсы болып отыр. Неге екенін әріптесім Бақыт Топтаева айтып берсін. Құрылысы қарқынды жүргізіліп жатқан бұл ауданда бірнеше жылдың ішінде бірқатар әлеуметтік нысан бой көтеріп үлгерді. Мысалы, көк шатырлы анау тұрған қос ғимарат Қыз Жібек Баян Сұлу балабақшалары. Ал мынау тұрған 79-шы мектеп лицейі. Дәл қазір біз Ерке тұрғын үй кешеніне қарасты көлік тұрағының аумағында тұрмыз. Күзде оқу жылы басталғанда бұл тұрақта ине шаншар жер қалмайды. Алайда тұрғындар бұған әу бастан ақ көнген. Тек жарты жылдың ішінде таяқ тастам жерде мешіттің тұрғызылатын естіген олар қатты қапаланды. Өйткені көлік нөпірі одан сайын қалыңдай түспек. При проектировании в проекте используется автомобильная... Жобада жол салынат деп тұр. Сөйтіп Ерке тұрғын үйіне қарасты кірме жолды өздеріне алып алмақ. Яғни мешітке қарайтын автотұрақты біздің аумақпен сабақтастырайын деп жатыр. Бірақ ол сонда да мешітке аздығы деді ғой. Ол 250 орындық мешіт болады екен. Мешіт болғанда біз ешқашан қарсы емес, біз оған қуанамыз. Мысалы, анау Казгюаның алдында орын бар, мына қаншадың артында орын бар. Өзі пайғамбар халиф саламда айтқан сөзі бар. Мысалы, мешітті өзі кең жерге, адамдар қиналмастан келіп кететін жерге салу керекті. Ол деген сөз мынау аяқтай жерге әкеп тығып қою деген сөз емес қой. Алланың үйі тұрғын үйдің іргесінде емес, тиісті аумақта орналасуы тиіс. Ертеңгі күні үйге кіріп шығуға қиналатын сезген тұрғындар осылай дейді. Оған қоса есік алдында демалып, балаларды ойнататын алаңға зармыз дейді олар. Сондықтан бос жер өзге мақсатта қолданылады деп күткен еді. Известное строительство стало, когда уже привезли... Құрылыстың басталғаны туралы жақында білдік. Қоршауды әкеп, осы маңды қаза бастағанда күзетшіден бұл жерде не салынып жатқанын сұрадық. Мешіт деді. Біз үшін бұл күтпеген жаңалық болды. Өйткені егжей-тегжейлі жоспарға сәйкес бұл арада шағын саябақ болуы тиіс еді. Саябақ орнына мешіт салу қаншалықты орынды? Осы сауалды қалалық сәулет құрылысы басқармасына жолдаған едік. Сөйтсе... Аталған учаскеде мешіт тұрғызу әу бастана қала құрылысының бас жоспарына енгізілген. Қолданыстағы заң нормаларына сәйкес тұрғын үйлер арасында мешіт салдыруға тыйым салынбайды. Бүгінгі таңда онда жобалық жұмыстар жүргізуге рұқсат берілген, алайда бұл құрылыс басталды деген сөз емес. Жобалық жұмыстарын аяқталған соң ғана әкімшілік тиісті сараптамадан өткізіп, құрылысты бастауға қаулы шығарады. Жалпы мұсылмандар діни басқармасы бекіткен ережеге сәйкес мешіт салудың өз тәртібі бар. 2019 жылы бекітілген талаптар бойынша ғимараттың сыйымдылығы аудан тұрғындарының санына негізделеді. Сонда яқы тұрғын үйлер мен мектептерге, мектепке дейінгі мекемелерге денсаулық сақтау ұйымдарына басқадан мемлекеттік мекемелерден 300 метрден кем емес жерде орналастыру қажет. Сіздің ойыңызша дәл сол аумақта тұрғызылғалы жатқан, жобаланып жатқан мешіт негізі заң талаптарына сәйкеп тұр ма? Ол жаңағы әкімшіліктің несіне құзыретін жатады ғой. Сол жерге жаңа сай келуі. Демек, ана 300 метрді бәрін есептейтін әкімшілік болуы тиіс. Оны діни басқарма реттемейді. Оны біз есептемейді, иә. Құрылысқа қатысты заң нормаларын тексеретін әкімдік обаста мешіт салуда қаланың бас жоспарына қалайша енгізгені түсініксіз. Дегенмен, жобалау жұмыстарынан кейін бұл райынан бас тартуы әбден мүмкін. Ол үшін мешітті тұрғызуда өрескел заң бұзушылыққа жол берілетіні дәлелденуі тиіс. Бақыт Топтаева, Ерлан Наурызбаев, Ержан Рахманберді, Хабар 24.